Саламатсыздар ма оқушылар, 11 сынып алгебра оқулықтағы 9-да 11 есептің шығарылуын көрсетейін. Мына жерде мына аны түбір көрсеткіші 3 болса 3 дәрежеге шығарып астына енгіземін. Мына жерде түбір көрсеткіш жазылмайды, бұл 2-ге тең деген сөз. 2-ге тең деген сөз. Бұлай болса, мынаны 2 дәрежеге шығарып түбір астына енгіземін. Сонда бізде мынадай өрнек шығады. Түбір астында, жерде 3-ші дәрежелі түбір астында аның кубы көбейтілген а болады екен. Көбейтілген мынада да сондай 3-ші дәрежелі түбір астында аның квадраты көбейтілген а болады. Енді бізде мына жерде түбір көрсеткіші 2, 2 мен 3 көбейтіледі. 6-ші дәрежелі түбір астында аның мына жерде 3-ке 1 дәрежені қосам, аның 4 дәрежесі болады. Ары қарай көбейтілген мынау түбір көрсеткіші 2 деген сөз. 2 мен 3 көбейтіледі. 6-ші дәрежелі түбір астында аның мына жерде 1 дәреже, мына 2 мен қосылады, 3 дәреже болады. Ары қарай тең болады. Мынаны бір түбірдің астына аламын. Аның 4 дәрежесі көбейтілген аның кубы. Ары қарай мынаның дәреже көрсеткіштері қосылады. Сонда 6-ші дәрежелі түбір астында аның 7 дәрежесі. Енді мынаны ары қарай былай ақшамды болады. 6-ші дәрежелі түбір астында аның 6 дәрежесі және 6-ші дәрежелі түбір астында аның 1 дәрежесі. Мынаның дәреже көрсеткіші мен түбір көрсеткіші қысқарып кетеді, түбір жойылады. Мына жерде а қалады. Ал мына жерде мынау 6-ші дәрежелі түбір астында а сол күйінде қалады. Осылай ықшамдалады. Келесі ары қарай екіншісін қарастырайық. Мұнда да солай, мына в-ны түбір астына 3-ші дәрежеге шығарып енгіземіз. 4-ші дәрежелі түбір астында және 3-ші дәрежелі түбір астында в-ның мынау кубы болады. Көбейтілген в квадрат. Көбейтілген 3-ші дәрежелі түбір астында мына енді 4 болса, мына 4 дәрежеге шығарып енгіземін. Сонда 2 дәрежені 4 дәрежеге шығарамын, 8 дәреже мынаның астына енгіземін. Сонда 4-ші дәрежелі түбір астында в-ның 8 дәрежесі көбейтілген в болады. Ары қарай мына жерде 2 түбірлердің көрсеткіштері көбейтіледі. 12 түбір астында в-ның 5 дәрежесі болады. Дәрежелер қосылады. Жерде 12 дәрежелі түбір астында в-ның 9 дәрежесі болады. Ары қарай екеуін бір түбірдің астына алсам, 12 дәрежелі түбір астында 5-ке 9 қоссам 14 дәреже болады. Ары қарай мынаны 12 дәрежелі түбір астында в-ның 12 дәрежесі көбейтілген 12 дәрежелі түбір астында в-ның квадрат деп жазуға болады. Сонда ары қарай мынау мен мынау қысқарып кетеді, бізде жерде в-ның өзі қалады. Мына жерде мынау қысқарады, бірақ мында 1, мында 6 қалады. Сондықтан 6-ші дәрежелі түбір астында бұл болады екен. 9-да 11 есептің үшіншісі. Мына жерде енді а бөлінген в-ны мына жерде түбір көрсеткіші 2 болғандықтан квадраттап түбір астына енгіземіз. Мына жерде түбір көрсеткіші 4 болғандықтан 4 дәрежеге шығарып түбір астына енгіземіз. Сонда бізде мынадай болады. 4-ші дәрежелі түбір астында және мынаның астына енгізетін болғасын, мына түбір жазам. Түбір астында а бөлінген в-ның 2 дәрежесі көбейтілген а бөлінген в. Түбірді жабамыз. Көбейтілген түбір астында және 4-ші дәрежелі түбір астында а бөлінген в-ның 4 дәрежесі көбейтілген а бөлінген в. Түбірді жабайық. Тең болады. Енді мына түбір көрсеткіш жазылмаса, ол 2 түр деген сөз. Мына 2-ні 4-ке көбейтеміз. 8-ші дәрежелі түбір астында а бөлінген в-ның мына 2 дәрежеге мына 1 дәреже қоссам 3 дәреже болады. Көбейтілген мына жер түбір көрсеткіші 2, 2-ге 4-ті көбейтеміз. 8-ші дәрежелі түбір астында а бөлінген в-ның мына жерде 4 дәреже, мына 1 дәреже, сонда 5 дәреже болады. Тең болады. Енді түбір көрсеткіштері екеуі де 8 болғандықтан бір түбірдің астына аламыз. 8-ші дәрежелі түбір астында а бөлінген в-ның 3 дәрежесі көбейтілген а бөлінген в-ның 5 дәрежесі. Негіздері бірдей болғандықтан дәреже көрсеткіштерін қосам. Сонда 8-ші дәрежелі түбір астында а бөлінген в-ның 5-ке 3 қосам 8 болады. Мына екеуі қысқарғанда түбір жойылады. Сонда бізде өрнек а бөлінген в қалады екен. Келесі мынаны өрнектесем, ең бірінші мына жерде а-ны түбір астына 3 дәрежеге шығарып енгізем. Мына жерде а-ны 2 дәрежеге шығарып енгізем. Қалған сол күйінде жаза тұрам. Тең болады. 3-ші дәрежелі түбір астында а сол күйінде жаза тұрам. 3-ші дәрежелі түбір астында 3-ші дәрежелі түбір астында енді мына жерде мынаны түбір астына енгізгенде мына түбірді жазам. 3-ші дәрежелі түбір астында а-ның кубы
аны 3 дәрежеге шығарам, және 1 дәреже қосылады, аның 4 дәрежесі болады. Ары қарай көбейтілген 4-ші дәрежелі түбірасында а квадрат сол күйінде жазыла тұрады. 3-ші дәрежелі түбірасында мынаны түбірасына енгізгенде мына төрдің жазамын түбірасында аны 2 дәреже, мына 1 дәреже қосылады, аның 3 дәрежесі болады. Тең болады ары қарай. 3-ші дәрежелі түбірасында мына аны жаза тұрам. 3 пен 3 көбейтіледі, 9-ші дәрежелі түбірасында аның 4 дәрежесі болады. Көбейтілген 4-ші дәрежелі түбірасында а квадратты жаза тұрамды. Мына жерде мына түбір көрсеткіші 2, мына 3 пен көбейтіледі, 6-ші дәрежелі түбірасында аның 3 дәрежесі болады. Тең болады ары қарай. Енді мына аны түбірасына енгізем. Мына а квадратты түбірасына енгізем. Сонда 3-ші дәрежелі түбірасында аның мына 9 дәрежесі болып енеді, түбір көрсеткіш 9 болғандықтан. Сонда 9-ші дәрежелі түбірасында аның 9 дәрежесіне мына 4 дәрежені қосам, сонда 13 дәрежесі болады. Көбейтілген 4-ші дәрежелі түбірасында аның квадраты мына 6 дәрежеге шығарып түбірасына енгізген кезде 6-ші дәрежелі түбірасында аның 12 дәрежесі және оған 3-ті қосам, сонда 15 дәреже болады. Тең болады. Мына 3 пен 9 көбейтіледі, 27 түбірасында аның 13 дәрежесі. Көбейтілген мына жерде 4 пен 6 көбейтіледі, 24 түбірасында аның 15 дәрежесі. Тең болады 27 түбірасында аның 13 дәрежесі. Көбейтілген мына екеуі қысқарған кезде 3-ке 8-ші дәрежелі түбірасында аның 5 дәрежесі. Енді мына жерде бір түбірдің астына ала алмаймыз, алдыңғы есептер сияқты. Ол үшін екеуін бірдей түбірге келтіру үшін былай істейміз. 27 мен 8-ді ортақ бөліміне екеуін көбейтінсі, сондықтан мынаны 8-ге көбейтем, мынаны 27-ге көбейтем. Яғни мынаны 8-ге көбейтсем, мынаны 8 дәрежеге шығарам. Мынаны 27-ші дәрежеге шығарам. Сонда мынау бізде 27-ні 8-ге көбейтсем 216 болады. Так, аның мына жерде 13-ті 8-ге көбейтіп жіберсем 104 болады екен. Так, көбейтілген мынау 216 түбірасында аның 27-ні 5-ге көбейтсем 135 болады. Енді түбір көрсеткіштер бірдей болса, бірдей екеуін бір түбірдің астына алам. 216 түбірасында аның мына түбір көрсеткіштері қосылса, мына 239 болады. Енді мынаны былай ықшамдау болады. Жаққа қарай тең болады. 216 түбірасында аның 216 дәрежесі. Көбейтілген 216 түбірасында аның 239-дан 216-ны алып тастасам, менде 23 деген дәреже қалады. Сонда мына екеуі қысқарады да, мына жерде бізде а қалады. Және 216 түбірасында аның 23 дәрежесі деген өрнек қалады. Бізде есептің жауабы болып табылады екен.